жасақ тағы ренжит халық. Неге жаза бересіздер деп. Қазір ешкім заңсыз тоқтатпайды ғой. Бәрі заң аясында. Мен Сәрсенбекұлы Бақнұр, Түркістан қаласында жол патрульдік полициясында жұмыс істеймін. Оншыға алатын кезде машинаның полицейский машиналары бар ғой. Только сондай оншыға алатын тұғын мен машинадан. Алып сондай мен ойнайтын тұғын. Сонымен қызықшылық содан кетті. Сол кішкентай кезімнен бастап кейін әкем өзі сол военный жаққа қарай тәрбиелеп 18 жасыма толасап армияға кеттім. Армияға барып келдім. Содан жаңағыда медкомиссиямды өтіп, оқуымды тапсырып, тестімді өтіп, содан жұмысқа кірдім 2020 жылы. Шымкент бағытына қарай жүргізуші қауіпсіздік белдігін тақпай көлік құралын басқарғанын анықталыпты. Нарушить ететін сол ремен ғой. Ремен деген бұл негізі адамның өзінің өмірінің бірде-бір қауіпсіздігі ғой, ақталатын. Көбінесе кездесетін водитель тағады, жанында пассажир тақпайды. Осындай Саттар Ербаевтың бойында бір белгісіз азамат өзіне қол жұмсамақ болып тұр деп. Дер кезінде басына барамыз. Барсақ белгісіз азамат жағада өзіне шишасы бар, сынған қолына. Шишасымен мойнына ұстап тұр екен. Кейіннен анықталды масаң күйде екені. Вообще әңгімеге көнбейді. Сонымен шығып, әйтеуір үйтпейт әңгімелесіп тұрған кезінде өзінің әйтеуір шеберлігім бар, артынан барып өтіп, қоян қолтық әдісіне салып, құтқарып қалып, аман ақпағанымыз бар. Біздің жұмыс оңай емес. Қиындығы мен қызығы бірге таласып жүреді. Ең кезінде үйренбедім. Әптен бұлай неде жүріп бағаннан кейін жұмыстың тәртібі қатты мен үшін қатал болып өзімнің әйтеуір взвод командирім бар. Сол кісілердің несімен, сөзімен әйтеуір осындай болады, солардың үйретуімен әйтеуір осы жұмысқа үйреніп кеттік әйтеуір. Балам істейді деген мақтаныш шығарып еді, қызық емес. Ана қуып жүрді, ана. Білдіртпей, мен өзім андазында байқап қалам, абайлап жүрші деп жаңағыдай шамалы алыстау командиров кеткен кезде неше түрлі жағдай болады ғой. Сондай жағдайларда жаңағыда шақырту, тревога берген кезде анам өз шамал көзіне жасалыңқырап қалады да, абай болшы өзіңе деп қалады. Мен оның жүрегім сезетті.